Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер, 590-шы есеп, 6-шы сынып, математика тамыры баспасы. Рационал сандарды периодты, ондық, бөлшек, түрінде жазыңдар делінген. Жазып көрейік. 1/30-дан 11. Сонымен 1/10-ді жазып қояйық. Периодын анықтайық. Ол үшін 11-ді 30-ға бөлеміз. Уақыт жоғалтпасын, калькулятормен бөлейін. 11/30. Көріп тұрғанымыздай 0/13 периодында 6 болады. Және мына соңғы 7 ол жуықтабаған калькуляторға сыймайтын болғандықтан. Демек 0 бүтін, бізде 0-дің орнында 1 бүтін бар, 1 бүтін болады, демек 1/13 периодында 6. Және тағы біреуін анықтайық. 3/45-тен 2. Тең 2-ні 45-ке бөліп көрейік. 2-ні бөлеміз 45-ке. 0/10-да периодында 4. Сонымен бізде 0 бүтін емес, 3 бүтін бар. 3 бүтін жазамыз 0 бүтін орнына. 0 және периодында 4 етін. Тағы бірісін шығарайық. Соңғысын 6/33-тен 5. Сонымен анықтайық. 5-ті бөлейік 33-ке. 0 бүтін периодында 15 болып қайталанып тұр. 0 бүтін, бізде бүтін бөлік бар, 0-дің орнына 6 қоямыз. 6 бүтін периодында 15. Қалғандарын да осылай анықтаймыз. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.